Сәлем, достар! Сәлем, құрметті оқушылар, құрметті студенттер, құрметті мұғалімдер! Бұл есепті өте көп адам шығарып көрді, маған жіберді. Өкінішке орай 99% адам, мұғалім, студент, оқушы, разница жоқ, дұрыс шығара алған жоқ. Көбісі кішкене жобасы келгендер бар, есептің жауабын да дәл шығарғандар бар, бірақ түсіндіру кезінде түсіндіре алмады маған, оны түсіндіру ұнаған жоқ. Немесе ол өзі түсініп тұрған жоқ, неге олай шыққанда жалпы, немесе біреу шығарып берді деген сияқты әртүрлі версиялар бар енді. Бірақ нақты есепті шығарып берген ешкім жоқ негізінде. Сол себепті қазір мен сіздерге бұл есептің шығару жолын көрсетемін. Енді бұл есепті екі түрлі жолмен шығарып көруге болады. Мен қазір сіздерге соның біреуін көрсетемін. Егер не болса, екіншісінде көрсетуге тұрсам, қазір соның біреуі. Қараңыздар, бұл есептің қиындығы неде? Бұл есепте бізде мына аргументтер x периодтар әртүрлі болады. Сондықтан бұл есепті бір шеңберге бірден салып шығару мүмкін емес. Мүмкін емес. Неге өйткені, мысалға синус x бөлінген 2-ні шығарған кезде, ол теңсіздік бізден x бөлінген 2-ге көбейтіледі ғой. Сол кезде x ол бір шеңбердің ішінде жатпайды оның жауабы. Ол уже екінші шеңберді айналып кетеді. Сондықтан бір шеңберге салу жерде мүмкін емес сразу. Сол себепті мен мынандай бір әдісті сіздерге қазір көрсетіп келіп жатыр. Ол мынандай айнымалы енгізу. Мына x бөлінген 2 дегенді қандай да бір a деген әріппен алсақ, онда біздің жүйеміз қандай түрге келеді? Қараңыздар. Ол бізде мынандай болады. Синус a кіші 2'den 1 және мына жерде бізде косинус 4a болады. 4a үлкен минус 2'den 1. Мынандай бір түрге келеміз. Енді қараңыздар. Енді мен мына жерде косинус 4a мен жұмыс істеймін. Біраз осымен жұмыс істейміз қазір. Біз оны a-ға келеміз осыдан. Косинус 4a-дан косинус a-ға немесе синус a разница жоқ қайсына келсек те, бізге ең бастысы екеуінің несі бірдей болу керек, и бір шеңберге сиятындай түрге келтіру керек. Енді біз қазір біраз формуламен жұмыс істейміз. Косинусты біз косинус 4a-ның өзін қалай ашсақ болады? Мен оны былай ашқым келіп отыр, қараңыздар. Формула бойынша оны 2 косинус квадрат 2a минус 1 үлкен минус 2-ден 1 деп ашуға болады. Бұмен келісетін шығарсыздар деген ойдам. Сонда бұны ары қарай ашатын болсақ, косинус квадрат 2a минус 1 нашаққа плюс 1 бөгетеді. Сосын оны 2-ден 1 шығады. 2-ке бөлдірсек, бұл 4-ден 1 болады. Енді қараңыздар, мынаның өзін енді ары қарай тағы да не істейміз? Бұны ашамыз. Енді қараңыздар, мынаны қалай жазуға болады? Бұны енді мен қазір өте сондай оңай нәрселерге кірмей қояйын. Бірден уақыт үнемдеу үшін, сосын мына жерге сыю үшін мен бұны ары қарай мынаны біз қазір біріктіру арқылы жасақ болады. Косинус квадрат 2a-ны немесе тең үлкен 4-ден 1 дегенді бұны біріктіру арқылы жазуға болады. Қалай? Бұл бізде мынандай бір екі бірігу арқылы жасақ болады. Косинус 2a үлкен 2-ден 1-ден косинус 2a кіші минус 2-ден 1-ден деп мынаны осылай біріктіру арқылы жасақ болады. Ол қайдан келеді? Ол мынадан келеді. Мына косинус 2a емес, просто мынаны t квадрат деп алсақ. Мына былай деп алсақ. Не болады бұл бізде? Бұл бізде мына 4-тен 1-ді 10-ға қарай өткізген кезде, бұл бізде t минус 2-ден 1 t плюс 2-ден 1 деген нені береді? Мынандай бір бізде интервал әдісіне келетін теңсіздік береді. Осы интервал шығарсақ не болады бізде? Бұл интервал шығарған кезде, бұл бізде минус 2-ден 1 плюс 2-ден 1, сосын плюс, минус, плюс, қай арақтарды аламыз? Мына плюс 2 арақты аламыз ғой. Яғни бұл екеуін аламыз деген сөз, екеуінің бірігу деген сөз. Сол себепті мынандай түрге келді. Енді мен мынаны өшіріп тастай салайын. Бұны түсіндіру үшін қысқаша айтып өттім, неге олай жазған. Ал енді мына косинус 2a астында үстінде қайтадан не істеймін мен қазір? Қайтадан формула қолданып ашамын. Сонда ол ары қарай жүрген кезде не болайын деп тұр? Қарайық. Косинус 2a дегенде ол 2 косинус квадрат a минус 1 деуге болады, үлкен 2-ден 1.
Мынау ше, мынаны да солай ашық. 2 косинус квадрат а минус 1 кіші минус 2-ден 1. Бұл бізде біріктіру. Е? Бағанағы мына біріктіру. Енді қараңыздар, мен ана ары қарай реттесем. Косинус квадрат а менде үлкен. Мынау минус 1 плюс 1 болып барады. 2-ден 3. И бөлген кезде бұл 4-ден 3 болады. Мынау да реттеген кезде косинус квадрат а кіші 4-ден 1 болады. Мына қараңыздар, бұл біріктіру. Енді мен мынаның өзін косинус квадрат а-ны бағана мен не істедім? Мына қараңыздар, мына жерден былай қарай не істеп жүрдік? Дәл солай, мынау да бізде бірігу болады. Сонда мен мынаның өзін алатын болсам, қараңыздар. Мына 4-тен 3 деген тұр ғой. Оның өзін тағы да 2-ге бөлжерге. Ол бізде косинус а үлкен түбір асты 3 бөлінген 2 косинус а кіші минус түбір асты 3 бөлінген 2 деп мынаны біз бірігуге алсақ болады. Мынаның өзі. Қараңыздаршы. Мен стрелка қояйын. Мынау бізде мынандай бірігуге келеді. Ал мынау ше астындағы. Ол енді бізде жүйе болады. Мына косинус квадрат а кіші 4-тен 1 дегенді мен қазір былайына жазып жіберем. Жүйе косинус а кіші 2-ден 1 косинус а үлкен минус 2-ден 1 деген жүйеге келеді. Мына нәрсе. Ол қалай шықты десеңіздер, бағанағы сияқты мына косинус квадрат дегенді т квадрат деп алсақ, ол бізде мына т квадрат, мына минус 4-тен 1-ді кесек, біз бұны не істейміз? Т минус 2-тен 1, т плюс 2-тен 1, и кіші болған кезде біз екеуінің арасын аламыз ғой, минус 2-тен 1 мен 2-тен 1-дің арасын. Міне, мынау сол бізде жүйе. Енді қараңыздар. Мына бізде сосын мына жерде өте маңызды нәрсе, так мына бетіне өшіре салайыншы мен қазір. Сонда бізде мына бірігу мынандай мына сыртында бірігу тұрмын. Аштық просто біздің. Әрқайсысын ашып бердік. Сол кезде мынау ішінде бірігудің ішінде бір бірігу мен бір жүйе. Көрдіңіздер ме? Мен аға келдім. Енді осы нәрсені мен шеңберге салам. Енді осы жерде мұқият жақсылап тыңдайық. Мынау градустарын анықтап алайықшы. Градустарын анықтап алайық. Мынау бізде қанша градус? Мынау бізде 30 градус. Мынау бұл да мәні 30 градус. Минусқа қарамай қойыңыздар. Мынау бізде 60 градустікі. Мынау бізде 60 градус. Енді мына түбір асты 3 бөлінген 2 дегенді мен белгілесем. Міне, мына шеңберге былайынан белгілесем. Міне, түбір асты 3 бөлінген 2, и одан үлкен болса, міне кетті. Мен мынаны 1 деп қойшы, мына әрқайсына нөмір беріп қояйын. Мынау бізде бірінші теңсіздік болсын, мынау екіншісі болсын, мынау үшіншісі болсын, мынау төртіншісі. Енді осы төртеуін не істейміз қазір қараңыз. Енді мынау не? Минус түбір асты 3 бөлінген 2 ол. Мына жақта бізде минус 30 градустар. Бұл екеуін былай қарай сызамыз. И одан кіші болса, ол былай қарай кетеді. Енді ары қарай жүреміз. Енді қараңыздаршы, мынау бізде бірігу ғой. Мынау 1 мен 2 ол бізде бірігуде тұр. Мына екеуі, бұл екеуі бізде бірігу. Мен қазір мен мынаның ішін бітірдім. Енді келесі. Мынау бізде жүйе ғой. Ал жүйе деген не істеу керек? Оларды қиылыстыру керек. Ал енді өте мұқият боламыз. Бұл нәрсені қиылыстыратын болсақ, мынау бізде 2-ден 1 деген 60 градус мынадан жоғары жатады. Міне, мынадан жоғары жатады. Одан кіші. Одан кіші болса біз бұның қай жағын бояймыз қазір? Бұның біз мына минус жағын бояймыз, сол жағын бояймыз. Мен ана екеуін қазір қиылыстырамын. Өйткені бұл бізде бірігу емес, бұл бізде қиылыстыру. Міне, мынау бізде мына үшіншісі. Енді 4 та кеп қоятын болсақ, 4 бізде мына минус 2-ден 1 мына жақта ғой, минус 60 градус. И оны да былай бояған кезде көрдіңіздер ма? Екеуінің қиысқан жері шықты. Былай жібере салайын. Міне қиысқан жерлер көрінді. Көрдіңіздер ма? Сондықтан біз не түсінеміз? Мынаны қай өшіріп тастаймын әрине қайтадан. Мына жүйеден астында 3 мен 4-те не шығады екен? Мынаны өшірейік, мынаны өшірейік. Міне не шықты. Көрдіңіздер ма? Міне сонда біздің астындағы теңсіздігімізден мына косинус 4а дегеннен мына нәрсе шықты. Түсінді ма? Енді біз не істедік? Қазір мынаның бәрі косинус а, яғни бұның аргументі а ғой. Енді соған мына теңсіздікті алып келіп қиылыстырамыз. Өйткені бұл жүйеде тұр ғой. Енді осыны алып келіп қиылыстыратын болсам, енді біз мына бұрышын жазып алайықшы, айтпақшы. Өшірей салайын. Бұрыштарын жазып алайық. Кет. Мынау бізде қызыл түстегі ол 60 градус, бұл пи бөлінген 3. Мынау бізде қызыл түстегі болды 60 градус, ол бізде 2 пи бөлінген 3.
Немесе, жарайды, жаза берейік. Мынау бізде қазір бұны былай жазуға болады. Мынау минус 2 пи бөлінген 3 деп жазған дұрыс болады. Мынаны минус пи бөлінген 3 деп жазған дұрыс. Өйткені ол бізде 0 градусқа ең жақын жол алынады. Енді мынау пи бөлінген 6, мынау бізде минус пи бөлінген 6 деген бұрыш. Мынау бізде 5 пи бөлінген 6 болады. Мынау 7 пи бөлінген 6. Енді қараңыздар. Енді мен үстіндегі синус а кіші 2-ден 1 дегенді белгілесем, ол қайда тұр? Синус а 2-ден 1, ол как раз мына мен бізде сәйкес келіп қалатын, қараңыздар. Міне, мына сызық, осы мына сызық, міне. Пи бөлінген 6-лар ғой. И соның астыңғы жағын бояп шығам ғой, қараңыздар. Қиыстырам мен. Енді мен қазір басқа түспен алып көрейін. Сіздерге кішкене түсінікті болсын. Синусты басқа түспен алып бояп көрейік. Міне. Синустың өзін боямын, қараңыздар. Синустың мен мыналармен қазір қиыстырсам. Сонда қазір мына бізде сары, ол бізде синус кіші 2-ден 1-ден деген теңсіздік. Немен қиылысты? Астындағы косинус 4, а үлкен минус 2-ден 1 дегенмен қиылысқан кезде бізде қанша аралық шықты? Қиылысқан 3 шықты. Көрдіңіздер ма? 3 аралықта қиылысып жатыр. Ол аралықтарды қазір қайтадан тағы да көрсетейін. Міне сонда олардың қиылысқан аралықтары міне. Мынау, мынау, мына жерде қиылысып тұр, сосын мына жерде қиылысып тұр. Үшеуінің қиылысқан жерін мен әдейі қара түспен көрсетіп жатырмын. Қараңыздар. Ал енді ары қарай. Үшеуінің қиылысқан жері. Жалпы бұл есептің жауабы осы үш аралық болу керек. Негізінде. Кейбір оқушылар, кейбір мұғалімдер болды осы үш аралықты тапқан. Бірақ ол есептің жауабына осы үш аралықтың барлығы жазылмайды. Енді бізде мынандай нәрсе бар. Байқасаңыздар, мына оң жақтағы пи бөлінген 6 мен минус пи бөлінген 6, мына жақтағы 5 пи бөлінген 6 мен 7 пи бөлінген 6 мен симметрия. Бұл екеуін алғанша, біз мына минус пи бөлінген 6 мен пи бөлінген 6-ны алып, пиін қоса салсақ, мына қарама қарсы тұрған аралық шығады соған. Көрдіңіздер ма? Сондықтан есептің жауабы x тиісті, қараңыздар. Бір жауабы не болады? Минус пи бөлінген 6 x емес. Өтірік айтып жатырмын, ол а бізде. А тиісті минус пи бөлінген 6 деп, просто пиін қоса саламыз. Пи бөлінген 6 плюс пиін деп жазсам, менде не болып кетеді? Осы жауаптың ішіне мына қарама-қарсы тұрған 5 пи бөлінген 6 мен 7 пи бөлінген 6 осының ішіне кіріп кетеді. Сондықтан менде бір ғана аралық болады, мына екеуін бір ғана аралықпен жазамын. Және әрине бізде не бар енді? Тағы да екіншісі а тиісті, бұл бөлек. Мынау бізде астында жатқан минус 2 пи бөлінген 3 плюс бұл 2 пи ен болады. Бұл 2 пен бір ғана шеңберде бір жерде ғана қиылысып тұр ғой мен. Сондықтан бұны мен кәдімгі 2 пенмен ала беремін. Минус пи бөлінген 3 қосу 2 пи ен деп оны ала саламыз. Енді бұл бізде шыққан жауаптар а ғой. Енді бізге керегі не? Ол x. Ал x бізде мына жақта тұр жоғарыда. Сонда біз мына 2 шыққан жауапты 2-ге көбейтеміз. Сонда x арқылы есептің жауабы шығады. Яғни x тиісті болады. Мынан 2-ге көбейтсем, минус пи бөлінген 3 қосу 2 пи ен болады. Мына үстіндегіні, мынаны көбейтсем, пи бөлінген 3 қосу 2 пи ен болады. Бір жауап. Және бірігуі бар әрине. Екінші жауап, астындағыны да 2-ге көбейткен кезде, минус 4 пи бөлінген 3 қосу 4 пи ен болады. Ол. Мынаны 2-ге көбейтеміз. Минус 2 пи бөлінген 3 қосу 4 пи ен болады. Міне, осы екі жауаптың бірігуі, осы екі аралықтың бірігуі есептің, былайша айтқанда, ең сондай оптимальный жауап болады. Әрине, бұдан тағы да басқа жауапты шығаруға болады негізінде. Ол қай кезде шығады, білесіздер ма? Ол есеп, ол жауапты, мынаны біз минус 2 пи бөлінген 3, минус пи бөлінген 3 емес, оны былай алсақ та болатын еді ғой. Мынаны 4 пи бөлінген 3 пен, мынаны 5 пи бөлінген 3 деп алатын болсақ, онда біздің мына жауабымыз кішкене басқаша форматта да жазылады. Ол да дұрыс. Бірақ тригонометрияда бізде ең жақын жол алынады. Сондықтан мен осы минус 4 пи бөлінген 3 пен минус 2 пи бөлінген 3 деп алғанды жөн көремін. Сондықтан мен сразу мына жерде бүйтіп жаздым. Минус 2 пи бөлінген 3, минус пи бөлінген 3 деп алған себебім де сол. Сонда міне есептің соңғы әрі нақты жауабы осылай болу керек еді. Бұл бізде бір тәсіл. Бұл бізде не істеу? Ана екеуін де бір шеңберге сиятындай етіп жасауы әдейі. Мен енді ойлаймын, бұл әдіс енді кейбіреулеріңізге ұнамаған болуы мүмкін, кейбір жерлерде түсінбей қалған болуыңыз да мүмкін. Бұл есеп оңай есепке жатпайды. Бұл С деңгейінің
есебі десек болады. ОБТ да ешқашан келген емес, келмейді да бұндай есеп. Бұл просто сіздерге былайша айтқанда көп нәрсені қайталап алуға, көп нәрсені тереңірек түсінуге көмектесті деген ойдамын.